сөйле Кезет сайтында онлайн қазақ тілін меңгерушілер саны жүз мыңға жетті бұл туралы мемлекеттік тілді дамыту қорының директоры мәлімдеді азат Шауеевтің айтуынша портал қызметін тек елімізде ғана емес шетелдерде де пайдаланады екен оның тиімді тұсы тегін әрі сапалы оқтады порталдың іске қосылғанына міне бес жылдың жүзі болды содан бері дүние жүзі бойынша төрт жарым миллион адам сайт қызметіне жүгінген әрине оның басым бөлігі қазақстандықтар ал одан кейін ресей мен ақш тұр орыс тілді азаматтарымызға қазақ тілін үйрету біздің мақсатымыз жастар болсын үлкендер болсын тек қазақстандықтар ғана емес бүкіл дүние жүзінен қазақ тіліне қазақтың әдебиетіне қызыққан кез келген адам біздің сайтқа кіреді дағы тіркеліп қазақ тілін онлайн режимде әрі тегін үйреніп жатыр мемлекеттік тілді дамыту қорының қазақ тілін үйрету жолында басқа да атқарған жұмыстары бар мәселен сөйле kз сайтынан тыс бала сөйле сөздік сөйле тәтті алма абай әлемі қазақстан үшті, ресми хат қазақ комикс сынды бірнеше жобалары бар сонда адам тез үйренетін болады және бұның бәрінің біздің ұялы және қосымшалары бар мобильді соған қоса қазақтың сөздерін тек сөздерді жаттататын сөздік сөйлеу деген интернет ресурс ашып қойдық бұда адамдар жаңа сөздер арқылы ойын ойнау арқылы сөздерді тез жабады жаттап алады айта кетейік сөйле жобасы самұрық қазына траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорымен бірлесе жүзеге асырылып жатыр сондай ақ қыркүйек айынан бастап радио арқылы қазақ тілін бірге үйренейік атты жаңа жобасын тыңдарман назарына ұсынбақ жалпы жоба қолға алынғалы бері бес жүз бейне сабақ өткізілген тоғыз ай ішінде екі жүзден астам адам тәлім алған екен